Народное радиода «Жұлдыз жорамал». Армысыз тыңдарман, назарларыңызға ертең 24 қарашаға арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Бүгінгі күні тоқтылар синоптиктің рөлінде болуы мүмкін, өйткені олар айналасындағыларға ауа райын жасайды. Өз-өзіңізбен болыңыз, біреу сізді сөзбен ренжітуі мүмкін, бірақ көңіліңізге не болса соны ала бермеңіз. Қандай да бір шешім қабылдамас бұрын 7 рет өлшеп, 1 рет кесіңіз. Сіз біреудің үстінен билік етемін деп ойласаңыз, асыра сілтеп жібермеңіз. Бүгін егіздер өздеріне мен жасай аламын деп айту керек, өйткені олардың шынымен де бәрі қолынан келеді. Бақылаушы позициясы ұстанғаныңыз жөн, тек бақылаушы болыңыз, алайда белсенді болыңыз. Сізден бүгін біреу көмек пен кеңес сұрайды, көмектесуден бас тартпаңыз, кейін сол адам қиын жағдайда өзіңізге көмектесетін болады. Көшеден ақша тауып алуыңыз мүмкін. Өзіңізге деген сенім кез келген тапсырманы жеңуге көмектеседі. Бірдеңе айтпас бұрын ойланыңыз, жақын адамыңызды ренжітіп алуыңыз мүмкін. Соңғы кездері ойлап жүрген мақсатыңызды іске асыратын күн. Егер сіздің көңіл күйіңіз кенеттен түсіп кетсе, онда бүгін оны сүйікті музыкаңыздың көмегімен көтеру оңай. Өзіңізге жағымды нәрсені жоққа шығармаңыз, барлығы сол майда дүниеден бастау алады. Қолға алсаңыз, бүгінгі күніңіз қуанышты күндердің біріне айналатын сөзсіз. Өздеріңізді қандай қызмет саласында көретіндеріңізді түсінуге қолайлы күн. Ойланыңыз, мүмкін сіз көптен бері маңызды адамыңызға мән бермеген шығарсыз. Бүгін бәрін түзетуге мүмкіндік бар. Жағымсыз ойлардан арылыңыз, себебі олардан пайда жоқ. Бүгінгі сіздің ойыңызға келетін идеяларға тоқталудың қажеті жоқ. Олардың оң нәтиже беруі екі талай. Өсек аяңға толы әңгімені ойыңызда сақтамауға тырысыңыз, болмаса зияны өзіңізге тиеді. Кез келген затқа өте мұқият болыңыз, әсіресе жолда. Бәріне түкіруге деген құштарлық күні бойы сізбен бірге жүреді. Бірақ бұлай жасаудың қажеті жоқ. Дұрыс адамдармен ортақ тіл табысуға тырысыңыз. Бәрін алдын ала ойластырыңыз, себебі барлық сәттіліктер тек өзіңізге ғана байланысты болмақ. Бүгін өзіңізді теледидар жаңалықтарынан қорғаңыз, себебі көңіл күйіңізді түсіріп алуыңыз ғажап емес. Асығыс шешім қабылдамаңыз және олардан аулақ болыңыз. Қарашаның 24-іне арналған жұлдыз жорамалымыз осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын. Народное радиода «Жұлдыз жорамал».